Жаңалықтарымыз әрі қарай жалғастырайық. Биыл қыркүйек айында қоғам және мемлекет қайраткері генерал-полковник Сәтті Оқпақбаев 85 жасқа келеді. Еліміздің қауіпсіздік саласын бекемдеп, тәуелсіздікті нығайту жолында Сәт Бейсенбайұлының еңбегі ерен. Ол шекарамыздың тұтастығы, жеріміздің бүтіндігі, халқымыздың береке бірлігін қамтамасыз етуде өнегелі іс атқарды. Міндеті мен қызметіне адал болған ұлтжанды азамат, құрметті ардагермен әріптесіміз тілдесті. Сәт Тоқпақбаев 1993 жылы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы қызметіне сайланды. Ал 1999 жылы қорғаныс министрі лауазымына кірісті. Бұл еңсесін енді тіктей бастаған ел үшін сындарлы жылдар еді. Сәт Бейсенбайұлы мемлекеттің қорғанысы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету жолында аянбай еңбек етіп, күштік құрылымдардың қалыптасуына зор үлес қосты. Ол ұлт мүддесін бәрінен жоғары қойды. Өте үлкен жауапкершілік болды. Мен енді қуаныштымын. Сондай уақытта өмір сүріп, осы сүйікті отанымыз тәуелсіз Қазақстанды нығайтуға көп болмаса да әйтеуір өз елімге өз күшімше үлес қосқанымда Қазақстанымыз гүлдеп барлық жағынан да жоғары деңгейде саяси болсын, экономика болсын. Сәт Бейсенбайұлының басшылығымен жасалған ұлттық қауіпсіздік комитеті жұмыстарын ұйымдастыруға қажетті арнаулы құжаттардың көбісі әлі күнге дейін қолданыста. Оның шешімімен ұлттық қауіпсіздік комитетінің академиясы құрылып, еліміздің белді оқу орнына айналды. Тәуелсіздікті нығайту үшін шекараны шегендеп конституцияны күшейту керек болды, дейді генерал. Ата заңға сәйкес бұйрықтар мен ережелер қайта жасалып, жаңа кадрлар дайындалды. Көрші елдер мен әлемдегі алпауыт мемлекеттермен қарым-қатынас орнады. Сол заң дұрыс қабылдағанның арқасында, бүкіл халық қолдағанның арқасында сол аты заңы күннен күнге жылдан жылға нығайып келеді. Ол арқылы бүкіл еліміз Қазақстан жоғары деңгейде барлық шетелдермен қарым-қатынас жасайды. Себебі не қарым-қатынас жасайды? Себебі сенім үлкен. Қазақстанға сенеді. Заңды құқықтық мемлекет. Сәт Бейсенбайұлының тәрбиесін көріп тәлім алғандар көп. Солардың қатарынан қауіпсіздік пен құқық қорғау саласының басшылары, кәсіби мамандары мен нағыз қайраткерлер шықты. Ол адамгершілік қасиетімен ұстаз бола білді. Қазақстанда ғана емес, бүкіл көптеген мемлекеттер аралық қарым-қатынаста үлкен дәрежеге құрметке бөленген басшы. Көптеген дамыған мемлекеттермен бірдей тең түрде келіссөз жүргізіп, біздің қауіпсіздігімізді нығайтып, оны жаңа дәрежеге жеткізуге үлкен өзінің үлесін қосқан, жол көрсеткен біздің ұстазымыз. 2007 жылы Сәт Тоқпақбаев мәжіліс депутаты болып сайланды. Бұл жұмысты да абыроймен атқарды. Мол тәжірибесін күш-жігерін мемлекетіміздің қарулы күштері мен қауіпсіздігін нығайтуға қажетті заңдарды қабылдауға жұмсады. Бүгінде жұбайы белгілі жазушы Сәуле Досжанмен қоғамдық жұмыстарға араласып, жастарды тәрбиелеуге көңіл бөледі. Алмас Садуақас, Сұлтан Бейсекенов, 24 KZ, Алматы.